Ақтөбеде ауруханаға емделуге келіп, ойда жоқта із түзсіз жоғалып кеткен 20 жастағы жігіт табылды. Бір ай бұрын сырқаттанған Абайдың тікшегіне дәрігерлер операция жасау қажет деп шешті. Қорыққан науқас ауруханадан құжатсыз, ақшасыз қашып кеткен. Туыстарымен бірге дәрігерлер де тәртіп сақшылары да аяғынан тік тұрып науқасты бірнеше күн іздеді. Тұрғындардың бірі қала шетіндегі иесіз саяжайда жас жігіттің жасырынып жүргені жөнінде хабарлаған. Нәтижесінде полицейлер бірнеше күн бойы нәр татпаған Абайды тауып алды. Операциядан қорыққан ол ауруын әбден асқындырып әлсіреп қалған. Бірер күнде сырқат Алматыдағы проктология бөліміне жіберілмек. Полиция қызметкерлерінің жүргізген жедел іздестіру іс-шаралары барысында және қызметтік із кесуші иттің көмегімен жоғалып кеткен Жарылханов Абайдың орналасқан жері анықталды. Қазіргі таңда Жарылханов Абай теміржол ауруханасының хирургия бөлімінде өзінің емін жалғастырып жатыр.